Ассалаумағалейкум көрермен, Евразия бірінші арнасында басты жаңалықтар. Студияда Саубек Айымбетов. Алдымен бүгін көретіндеріңізге қысқаша тоқталайық. Ақтауда ит балықтар қойып, енді аққулар қырылып жатыр. Қарайған аққу өліп жатырмын. Киелі құстың 200-ден астам өлексесін тапқан мамандар не деді? Ақылға саны өсуі қаупі әлі күнге бар. Арам қатқан қанаттылар неден өлуі мүмкін? Аққулар қырылып жатыр. Ақтауда 200-ден астам құстың өлексесі табылды. Қарайған аққу өліп жатырмын. Жергілікті инспекторлардың 30 аққудың өлігі табылды деп дабыл қаққан видеосы желіде тарады. Осыдан кейін маңғыстаулық экологтар Қаракөлде қанаттылардың жаппай қырылғанын растады. Сараптаманың нәтижесіне сәйкес барлығынан құс тұмауы анықталған. Аталған аумақ үстірт табиғи қорығының қорғалуында аумақты инспекциясымен және ветеринария инспекция мамандарымен күнделікті аумақтың зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр, күнделікті өлікселер табылып жатыр. Және де аталған санның өсуі қаупі әлі күнге дейін бар. Ол бойынша қосымша бұқаралық ақпарат құралдарында хабарланып отырады. Жалпы арнайы мамандардың бейресми ақпараттарына сәйкес сол жерде қаралатын аққудың мөлшері 5000 шамада, 5000 саны 5000-ға жуық болып келеді. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Эфирде амандықта жүздескенше.